жаңа қызметке жолдама бергендер үшін шынайы рахметімді, ризашылды білдіруге рұқсат етіңіздер. Сеніңдеріңізді ақтаймын. Мәжілістің екі шақырылымда депутат болған Мұхтар Ерманның өзі 8 жыл жұмыс істеген парламенттегі соңғы сөзі бұл. Ол жаңа қызметке тағайындалды. Палата төрағасы Ерлан Қошанов Мұхтар Ерманды орталық сайлау комиссиясының мүшелігіне кандидат ретінде ұсынған. Әріптестері бір ауыздан қолдады. Рахмет. Жолыңыз болсын, сау болыңыз. Мұхтар Ерман биыл орталық сайлау комиссиясының құрамына жаңадан енген үш адамның бірі. Ақорда мемлекеттік төңкеріс жасауға талпыныс деп атаған қаңтар оқиғасынан соң президент Қасым Жомарт Тоқаев, бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың құдасы сайлау комиссиясын 5,5 жыл басқарып келген Берік Имашевті босатып орнына сенатор Нұрлан Әбдіровті тағайындаған. Орталық сайлау комиссиясына ашықтық керек. Міне сол себептен де қазіргі біздің жұмысымызда жаңа тәжірибе енгізілді. Біз орталық сайлау комиссиясының төрағасы және мүшелері аймақтарға шығып, бүгінгі күнге дейін 8 облыста болып келдік. Сол жердегі саяси партиялардың өкілдері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, блогерлер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері солармен кездесіп, ақыл кеңес құрып жүрміз. Честный выбор, это же целая система. Халықаралық Amnesty International ұйымымен жұмыс істейтін сайлауды тәуелсіз бақылаушы Еркіндік қанаты қорының жетекшісі комиссия кеңес құрғаннан сайлаудың әділ өтеріне сенім аз дейді. Ол сайлау комиссиясының мүшелерін президент пен парламент емес, халық таңдауы керек деген пікірде. Заң бойынша комиссия құрамындағы 7 адамның 3-ін президент, 4-ін парламент таңдайды. Те люди, которые занимаются избирательной системой. Менің ойымша сайлау жүйесіне қатысы бар адамдар бейтарап шыншыл әділ болу керек. Сайлау үшін комиссияның сенім білдіру үшін олар ешқандай саяси партияда болмаған дұрыс. Не комиссия мүшелері әртүрлі партиядан болса. Өйткені қандай да бір партия басын түскенін көретін болсақ, сол партия үшін оң мүмкіндіктер болады деп болжайламыз. Яғни қазір біз басын партияның аманат екенін көріп отырмыз. Және бұл қосымша күдік туғызады. Это создает дополнительные вопросы. Нұрсұлтан Назарбаев билік еткен 30 жылда елдегі президент және парламент сайлауларының ешбірін халықаралық бақылаушылар әділ болды демеген. Қасым Жомарт Тоқаевты таңдаған 2019 жылғы сайлауға да тәуелсіз бақылаушылардың халықаралық ұйымдардың көңілі толмаған. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.